Жаңбыр жауса тасқала тұрғындарының берекесі кетеді. Олар сәл жауын сіркіресе көшенің ми бақпағы шығып, балалардың сабаққа бармайтынын айтады. Жол жоқ, мына балдарымыз түгі бар ғой, өзіміз бара алмаймыз мына жұмыс жаққа, не? Жұмысқа бара алмаймыз сол үшін. Скорый шақырсақ, скорый келе алмайды. Скорый деген алмайды, көшенің басында тұрып қалады, болды. Көшенің басында. Келеді ана көшенің басына. 2010-да көшіп келдік, содан бері осы балшықты көріп келатырмыз әйтеуір. Балдарым оқуға бара алмайды. Ауыл тұрғындары жолға бөлінген ақшаның әлдекімдердің қалтасында кетті деп санайды. Олар төлеген салықтар мен бюджет қаржысы жолға жұмсалса дейді. Машина алған ма? Қандай төлеп отырмыз ба? Налогой төлеп отырмыз бәріміз. Төлеп отырмыз қой. Налогойдың ақшасы қайда? Бюджеттің ақшасы қайда? Тауып беріңдер бізге, жол салып беріңдер. Әзірше Атырау іргесіндегі Тасқала ауылы тұрғындары резеңке етікпен ауыл сыртындағы жолға дейін балшықты кешіп өтуге мәжбүр. Олар көліктерін де ауыл сыртындағы жолға қойып кетеді. Мына Тасқала үште тұрғанына жылдай болып қалды. Жылда осы балшық кіре алмаймыз. Жолға қатса көреміз, өзіміз аяққа кетеміз. Аяғымызға етік киіп алып, жеңіл аяқ киіп қолымызға ұстап кетеміз. Ауыл әкімі Сәден Лұқпанов халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін көп жұмыстардың атқарылып жатқанын айтады. Ол Тасқалаға жол келер жылы салынатынына сенімді, бірақ оған қанша қаражат бөлінетінін білмейді. 30 көшеде жобалық сметалық құжат бар. Ол бітіп экспертизаның жылдың аяғына бітетін болса, келесі жыл біз Тасқала жаңағы үштің несіне, жаңағы басты көшелеріне, жаңағы былай айтқанда орталық көшелеріне, жаңағы дұрыс халықтың қатынасайтын жағдай жасалатын көшелеріне жол саламыз деп есептеп отырмыз. Тасқала Атырау қаласының құрамына кіретін елді мекен. Ол қала орталығынан 7 километр қашықтықта орналасқан. Ауыл әкімінің есебінше онда 7000-ға жуық адам тұрады. Оларға жер телімдері 2009 жылдан бері берілген. Тасқала тұрғындары жердің электр жарығынсыз, газсыз беріліп, бәрін өз күштерімен, өз қаражаттарына жүргізгендерін айтады. Руслан Меделбек, Сәния Тойкен, Азамат Жанқат, Азат Ньюс.